Филиппинде Хайан тайфунының зардабын жаңа туған нәрестелер де тартып отыр. Себебі баспаналарынан айырылған әйелдер бөбектерін қайда апарарын білмейді. Апат жайлаған кезде босанған келіншектер қазір ауруханаларда. Алайда медициналық мекемелердің аналар мен сәбилерге күтім көрсетпек түгіл, ауыр жараланғандарға да жәрдемдесуге мұршасы жоқ. Бүгінде әлем елдері Филиппинға гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Бірақ жолдары бұзылғандықтан бірталай елді мекенге керек жарақ жеткізу мүмкін емес. Сұрапыл тайфун салдарынан жағалаудағы ауылдар мен Таклобан қаласы жермен жексен болды. Егістік алқаптары су астында қалып, электр желілері үзіліп, ауыз су тапшы. Ал құрбандар саны бұған дейін хабарланғандай 10 мың емес, 2 немесе 2,5 мыңға жетіп отыр.